Ал кеттік, келесі видеомыз. Тағы да снятеден бастаймыз. Бізде бір ай жүрген маникюрмен. Енді снимать етеміз. Тек қана база и осы қолы ғана жылтыр болатын. Сондықтан жылтырдан жақсырақ көрінеді деп сіздерге видеоны осы қолдан бастауды жөн көрдім. Так, келесі. Мына қолында тазалаймыз. Бұның бәрін түсіріп, потом тездетудің қажеті жоқ деп шештім, поэтому бір қолдан ғана. Егер квадратқа ауысатын болса, сразу өйстіп фрезамен астын алып тастасаңыздар болады, өздеріңізге оңай болады. Үйге келген кезде, тем более біз бұл жерде бір лайфхакты қолданып жатырмын. Базаны толық шешпей, тырнақтың бетіне дейін, яғни тырнақтың бетіне дейін қасып шешіп тастамай, кішкене жұқа слой қалдырамыз. Жұқа слой қалдырған кезде кішкене тегістеу болу керек, соны байқаңыздар. Мен тырнақтың бетін жәнінен келесі жәніне домалатып өтіп жатырмын. Сол техниканы қолдансаңыздар, тырнақтың беті кішкене тегістеу болады. Алдыңғы жолғы видеода айтқанымдай, егер сіздерде френч болатын болса, пилканың направлениясы сәл өзгереді. Миндаль, овалда астына кіріп егейтін болсақ, тырнақты ал осындай квадратный формада тігінен қойып, прям параллель тырнаққа тігінен қойып егейміз. Біздің мынау клиентканың тырнағы кішкене ішке қарай майысып өседі, сәл өсіп кетсе, майысып, базасынан ажырап, ары қарай сынуға дейін барады. Сондықтан кейде осылай квадратныйға ауысып тұрады өзі. Мен енді айтпаймын, сіз ауысыңыз, бүйтіңіз, сөйтіңіз деп. Өзі кейде квадрат қылады, кейде кішкене овал қылады, медаль қылады, сөйтіп өзі ауыстырып тұрады. Сондықтан бүгін максимально длинасын алып тастадық та, квадратный форма жасап шықтық. Егер узкий квадрат болып қалды, четкий квадрат болып қалды деген сұрақ пайда болмас үшін мен сіздерге сразу алдын ала айтып жатырмын. Клиенттің тырнағының өзі сондай ішке қарай майысып өседі. Правильно арка создавать етуге болады әрине, бірақ клиент оны қаламайды. Поэтому, как есть, оставляем. Мен мына жерде жақындатып көрсетіп жатырмын. Базаның қаншалықты қалғанын көрсету үшін барлық қолында базаны қалдырдым. Шетінде, мысалы, мына жерінде онша қалмаған болса да, орта жағында жақсылап қалған. Поэтому базаны қалдыруға қорықпаңыздар. Егер отслойка болмаса, смело қалдырып өтіңіздер. Зато сіз тырнақтың бетін травмировать етпейсіз, лишний слойын алып қоймайсыз. Поэтому сондай лайфхакты қолдансаңыздар, тырнақ әлде қайда ұзақ уақытқа дейін өзінің структурасын құртпай, жоғарып кетпей, қағаз сияқты болып қалмай жақсы сақталатын болады. Алдыңғы видеода айтып өткенімдей, осы видеода да айтайын, щеткамен тек қана артқа қарай итереміз. Сонда кутикуланы ашқан, біз фрезамен ашып бері қарай көтерген кутикуланы қайтадан жауып тастамаймыз. Сосын кусачкамен алған кезде, болмаса қайшымен кімге қалай ыңғайлы, алған кезде обязательно бас бармақты кутикуланың үстіңгі жағына қоямыз. Ал жәнін алатын кезде артқа қарай, прищепка сияқты старайтесь тырнақты қысуға, подушкасын. Сонда кутикула жақсы ашылады. Ал жоғарғы жағын алған кезде мен сияқты қазір көрсететін боламын. Бас бармақты қойып, артқа қарай итереміз, көрдіңіздер ма? Сонда кутикула кішкене де болса көтеріліп, сізге ыңғайлы болады. Тағы бір лайфхак мына жерде, егер клиенттің қалаған цветі болмай қалса, бірақ база хочу десем, ақпен қандай цветті хочет, сондай цветке араластырсаңыз болады. Мына жерде менде ақ молочный база. Молочный базаға кішкене розовыйды қосып жіберем. Менде алдыңғы видеода айттым, мына розовый менде сұйық, ал ағым менде қою. Екеуін араластырған кезде өте әдемі цвет шығады. Негізі бұндай цветтерді егер өзіңіз қаласаңыз, алдын ала дайындап қойған жөн болады, өйткені бұлардың ішінде пузырек болып қалуы мүмкін. Ал енді мен сразу жасап, сразу істеймін, бірақ видеода последствиясында көрсетемін. Қандай последствия болған. Мен қазірдің өзінде ішінен видеолар, пузыректер шығып жатыр. Қазір жақынырақ көрсетейін. Мынандай бізде мынандай цвет пайда болды. Бірінші тонкий слой жағып аламыз, сосын правильно выравнивание, укрепление жасау үшін осындай капля қойып, тырнақтың бетіне распределять етіп, төмен қаратамыз.
мен мына жерде пузыректі алып жатырмын, яғни самаз емес жасағаным үшін. Төмен қаратып ортаға қарай жинаймыз, сонда ол капля болып ортада жиналады. Төмен қаратқаннан кейін обратно жоғары қаратқан кезде бізде лампадан көрініп тұр, что идеальный білегі шығып аркасы пайда болып тұрған. Енді кептіруге жібереміз. Сөйтіп кезек-кезек барлық қолдарын істеп шығамыз. Міне бізде мынандай цвет пайда болды, яғни ашық розовый. Ашық розовыйдан екеуін қалдырады да, үшеуін басқа цветке бояйтын болып шешті. Өзі сразу дайындап алып келіпті суретімен. Мынау негізі базаның үстінде тағы ақ узорлар болу керек болатын, бірақ менің клиенткам өте спокойный тондарды жақсы көргендіктен узорынсыз базамен қалдырамын деді. Поэтому осындай цвет жасадық. Бізде маникюріміз почти дайын болды. Енді топ жағып шығамыз бүкіл қолына. Топ мен Серебро фирмасының тобын жақсы көрем, өте сұйық және любой базамен химикалық жолда жақсы үйлесіп кетеді, қалай айтсам екен. Кейбір базаларды жаққан кезде островок болып ашылып қалады.